Әкең сені кешіріпті. Келіп қолымнан сүйіңдер. Өкпе ренішті ұмытып, бір жағына шығайық дейді. Бүгін. Бүгін осы елдегі еркек атаулы Салихқа қызғанышпен қарайтын болдық. Жолдың соңына келдім. Махир. Сотты күтпей, дереу барып шындықты айт. Қилы күндер телехикаясы. Фарида ханым, мен Махир Қарамын. Бүгін кешкі сағат 8-де Менекше шайханасында күтем. Бүгін кездеспесек, ешқашан кездеспейміз. Әкең сені кешіріпті. Келіп қолымнан сүйіңдер. Өкпе ренішті ұмытып, бір жағына шығайық дейді. Бүгін. Бүгін осы елдегі еркек атаулы Салихқа қызғанышпен қарайтын болдық. Жолдың соңына келдім. Махир. Сотты күтпей, дереу барып шындықты айт. Қилы күндер телехикаясы. Фарида ханым, мен Махир Қарамын. Бүгін кешкі сағат 8-де Менекше шайханасында күтем. Бүгін кездеспесек, ешқашан кездеспейміз. Әкең сені кешіріпті. Келіп қолымнан сүйіңдер. Өкпе ренішті ұмытып, бір жағына шығайық дейді. Бүгін. Бүгін осы елдегі еркек атаулы Салихқа қызғанышпен қарайтын болдық. Жолдың соңына келдім. Махир. Сотты күтпей, дереу барып шындықты айт. Қилы күндер телехикаясы. Фарида ханым, мен Махир Қарамын. Бүгін кешкі сағат 8-де Менекше шайханасында күтем. Бүгін кездеспесек, ешқашан кездеспейміз. Әкең сені кешіріпті. Келіп қолымнан сүйіңдер. Өкпе ренішті ұмытып, бір жағына шығайық дейді. Бүгін. Бүгін осы елдегі еркек атаулы Салихқа қызғанышпен қарайтын болдық. Жолдың соңына келдім. Махир. Сотты күтпей, дереу барып шындықты айт. Қилы күндер телехикаясы. Фарида ханым, мен Махир Қарамын. Бүгін кешкі сағат 8-де Менекше шайханасында күтем. Бүгін кездеспесек, ешқашан кездеспейміз.